Мәжіліс депутаттардың өңірлерге іссапарлары басталды. Олар шілденің алғашқы 10 күндігінде сайлаушылармен кездесіп, мемлекеттік маңызы бар нысандарды аралайды. Елордада бірқатар депутаттардың алғашқы нысаны Тұран газ жылу станциясы болды. Халық қалаулылары Аманат партиясы сайлауалды бағдарламасының жол картасы аясында салынып жатқан нысанның жұмысымен танысып, қызметкерлермен кездесті. 6 қазандығы бар Тұран газ жылу станциясының бірінші кезектегі құрылысы былтыр аяқталған болатын. Биыл станцияның 4 қазандығы бар екінші кезектегі құрылысын іске қосу жоспарланып отыр. Қала сыртында орналасқан станцияда кездесу өткізген депутаттар сала мамандары мен нысандағы қызметкерлердің жоспарлары мен ұсыныстарын тыңдады. Энергетика басқармасының мамандары электр энергиясы туралы заңға кейбір өзгерістерді енгізуді ұсынды. Қазіргі уақытта біздерде қаламызда жұмыс жасап жатқан монополистер бол, сол монополистерде кейбір заңнамалық актілерге сай қосымша әртүрлі табыс көздерімен айналысуға болмайды. Сондай бір мәселе туындап отыр, одан да бөлек бірнеше мәселе бар. Бүгінгі кездесу барысында біз оның барлығын өзіміз ұсынымызды енгіздік. Ал депутаттар елімізде электр энергияларының тапшылығы сезіліп жатқанын айтады. Сондықтан келесі жоба 3-ші жылы орталығында энергетикалық қазандықтарды іске қосу осы мәселені тез арада шешу қажет екенін айтты. Қаланың ішіндегі осы станциялардың, электростанциялардың бүкіл қуаты 500 мегаваттай болайын деп тұр. Ал енді деген жалпы тұтыну көлемі ол 900 мегаватт болып тұр. Бүгінгі таңда Астана қаласын. Сондықтан мына жетіспейтін бір 400 мегаватты осы 3-ші жылу орталығында іске қосса, сонда деген осы бір дефицит дейміз, тапшылық шешіледі деп ойлаймыз. Қостанайдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында бұрынғыдай ұзын сонар кезек жоқ. Жүргізуші куәлігін алғысы келетіндердің кезегін онлайн режим ретке келтірген. Практикалық кезеңнің техникасы да сақадай сай. Өңірдегі орталыққа барған депутат Екатерина Смышляева ондағы депутаттармен тілдесіп, саланың түйткілін талқыға салды. Халық қалаулысы аймақта тағы бірнеше автодром салу қажеттігін атап өтті. Сейчас ведется работа по открытию. Полигон мәселесі өте өзекті болып тұр, өйткені оны салу үшін қомақты қаражат қажет. Негізі бұл нысандар мемлекеттік корпорация еншісінде, ал оның құрылысына кейбір жергілікті әкімдік пен жеке серіктестер кірісуге ниетті. Біз полигондарға қатысты талапты жеңілдетіп отырмыз, яғни аумағын кішірейттік, шығыны да азаяды деген сөз. Ал депутат Ерлан Сайыров пен Ұлықбек Тұмашинов Шығыс Қазақстан облысындағы Шемонайха ауданының тұрғындарымен кездесті. Мәжілісмендер ауылда 60-шы жылдары салынып, қазір тоз-тоз шыққан аурухананы сынға алды. Олар жаңа аурухана салу мәселесін көтерді. Сонымен қатар мұндағы халық Өскемен Шемонайха Ресей шекарасындағы жолдың жері бітпей тұрғанын жеткізді. Депутаттар мұнан соң Рулиха ауылындағы наубайхана мен сүт фермасын аралады. Шаманайханың өзінде үлкен көпір салынады. Бұның барлығы осы біздің елімізде әлеуметтік проблемалардың шешіліп жатқандығын көрсетеді. Әрине, проблемалар бар. Ол проблемалардың барлығын біз жергілікті депутаттар, қоғам біз болып ары қарай бірге шешетін боламыз. Ал Алматы қаласына аттанған депутаттар алғашқы жұмыс күнін қалалық кардиологиялық орталықтан бастады. Мәжілісмендердің бұл орталыққа келуіне қазіргі және бұрынғы 92 қызметкер қол қойған ұжымдық үндеу себеп болған. Хатта жаңа басшылық келгеннен кейін 100-ден астам қызметкер жұмыстан шығуға мәжбүр болғандығы айтылған. Депутаттар орталықтың жұмысымен танысып, жағдайды егжей-тегжейлі зерделеу үшін орталық басшылығынан қосымша мәліметтер сұрады. Бірде-бір өтініш қараусыз қалмайтынын, заңсыз жұмыстан шығарылған жағдайда міндетті түрде тиісті шаралар қабылданатынын айтты. Айта кетейік, халық қалауларының ауыл аймақтарға сапары 10 күнге дейін жалғасады. Динара Жақсыбайқызы, Заңғар Санай, Ирина Якунина, Астана Таймс.